Сәлеметсіздер, мен бүгін «Әнші қыздың өмірі» деген сериал түсіретін боламын. Сериал басылымы маған тіркеліп және де лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Ал мен бастайын. Туф, тұрайын. Так, мынаны кисем болады екен. Бітем екен. Так. Мама, тұршы. Ойбай, не болды саған? Мама, қарным ашты. Қазір бармай айтайын. Қарап тұр ғой. Ей, тұр, Мақсат. Туй, не болды саған? Че, сен біздің ағысың ғой. Азыр мен айтқан. Туй, мам. Ту демеші маған. Так. Қазір тамақ дайын болады. Мінекей, тамақтарың дайын болды. И сосын, мама, мен сіздерге бір нәрсе істейін деп едім. Иә, қызым, айта ғой. Иә дейсіздер ма? Ойланып көреміз. Жарайды. Мен әнге қатысам деймін. Сен есің дұрыс па, Аружан? Ол ән деген сенің қасиетің емес ол. Сен өскен кезде дизайнер боласың. Туй, ма, мен сені сіздер сияқты дизайнер емеспін ғой. Иә, қызым, мамаң дұрыс айтады. Бірақ, бірақ деген сөзді айтпа бізге. Тез тамағыңды же. Тамағыңды же де сабаққа бар тез. Жарайды. Енді осылай айтқаның үшін бір күн сабақтан екі алмайтын боласың. Жарайды. Қыздарды алсақ, ей. Ән айтамын ма? Осы ән деген оларға сатан қылған қой. Соны айтам. Біздің кезімізде. Туф бір. Ах, естиді ғой. Мен әнге қатысам. Және мен әнге қатыспай қоймаймын. Және мен әнге қатыспай қоймаймын. Так, әнге киімін алып алайын. Так, там салдым, мен ақша салып алайын. Туф бір. Қайда кеттің, биге ма тағы? Жоқ, ұсақ кетіп бара жатырмын. Денис, келіп тұрсың ба сен? А, жоқ. Жарайды, мам, мен кеттім. Иә, қызым, бар ғой. Жарайды. Апай әлі келген жоқ па? Жоқ, әлі келген жоқ. А. Басқа қыздар қаяқта? А, бүгін басқа қыздар келмейді. Не үшін? Білмеймін. Кеше маған айтқан, олар келмейміз деп. Таныстырып алайын. А, анау қандай киім? А, ол киім емес. Енді ол не? Ол әшейін менің кітабым. Сенің кітабың тұр ғой? Жоқ, ол басқа кітап. Менің блокнотым. Көрсек бола ма? Жоқ. Көрсек бола ма деймін. Қазір мынаны жырту керек, апай келеді қазір. Арада 2 сағат өтті. Балалар, қайтамыз. Жарайды. Туф, енді биге баратын болдым. Тұра тұршы, бізге қайтайық. Кел, бірге қайтайық. А, тоқтарсың, мен басқа қызбен қайтамын. Жарайды. Сағудиме. Саламатсыз ба? Саламатсың ба, сен ән айтуға келдің ба? Иә, мен ән айтуға келгенмін. А, онда отыр, сумкаңды қойсын. Так. Жақсы, мене. Жарайды, қызым. Так. Мен өзімнің әнге деп киімін әкелдім. Жарайды, киіп ала ғой оны. Дұрыс сол солай екен. Так. Киіп болдың ба? Иә. Саған кім айтты әнге киім керек деп? А, онан құрбым айтты. А, жарайды онда. Отырып кел. Сенің даусың жақсы ма? Иә, мен ән айта аламын. Мен кеше бізде фестиваль болды. И сол кезде мен ән айттым. Жарайды, мына бір сені тексеріп көрейік. Әнге ән айта аласың ба? Қазір бізде жұма болған соң, біздікі істемейді. 2 күн демалыстан кейін кел. Бірінші күні, дүйсенбі күні кел. Жарайды, апай. Мен апай емес, Аружан. Жарайды.